Сәлем достар, сіздермен мен Алекс Свичер. Және мен сіздерге бүгін Bandicamға қатысты мәліметтер айтатын боламын. Және де бастайық достар. Бірінші запись етіп видеоға кіреміз де. Запись етіп тұрып, настройка кіреміз. Бұл жерде звук, мысалы, сіздің звугыңыз, дауысыңыз осылай болып тұрады. Мен мысалға микрофонмен қолданамды. Ол үшін міне микрофонды алып алдыңғы пердеге тағасты, процессордың алдына тағасты. Микрофон аудио девиз деп тұр, соған кіресіз, екеуін де осылай қойып қоясыздар, достар. Сонда өте жақсы болады. Веб-камера, логотип, эффект, опция тиіспейміз де, достар. Жай ғана тек бұл жерге запись звука птичка қойып, общая звука дорожка вместе с основным устройством дегенге птичка қоясыздар, болды. Міне осы көріп тұрғандарыңызға, және окей. Бұл форматта, мысалға достар, мына жерде менің настройкам MP4 дейді, ол мені өлең, мысалы, видео тұратын болатса, менің өлең қосқан кезде естімейді. Мені өздеріңіз көріп тұрсыздар, мен мына птичка салдым не, MP4 дейді, соған салдым. Размер видеода, түген мысалы мен 1280 x720 x720 да, түгел немді қайтсам ботостар экранында алып тұр, және де FPS 30-ға қойыңыздар, бұл аса қажет емес достар. Кодекке MPEG 4, былайынша айтқанда качеством 80, өйткені жоғарылатып қоятын болсам бір түрлі не тоғы алады, және кодек AES осылай тұрады менде. Битрейт 192-де тұру керек, ол обязательно. Канал стерео қоямыз, моно қоймаңыздар достар, сіздерге кеңес айтар білем. Және частота 48.000 болу керек достар. Және де окей, бұнымыз болды достар. Және де Bandicamның, мысалы сіздер осы видеоны мен түсірдім де, соны қайдан қарағым келеді, Міне папкаға кіреміз, Bandicam деп тұратын осы. Және де достар, сіздермен болған мен Алекс Свичер, және де менің арнама жазылып, лайк басуларыңызға болады достар. Сау болыңыздар.